армысыздар ағайындар. Бүгін бүгінгі сұхбатымызды жалғастырайық. Бүгін жексенбі. Айтымыздың үшінші күні, айттарыңыз қалды болсын. Оның бәрін күнделікті айтып жатқанымды кезінде мынау ата жол шығармасын жазған кезде өз өзі қараған жоқпыз, қай жылда қай күн жазылған деген жазыла бір бір уақытта да кейіннен маған ескертті. Ананың жылдарын қой деп. Сонда айтып есіме түскенше жылдарын қойып шықтым. Кейіннен қарап отырсам сол 2003 жылы осыдан 7-8 жыл бұрын жазылғандар бар екен. Солардың сол кездерде бүгінгі күннің осы заманның жағдайын ескертіп кеткен екен де сондай осындай болады. Енді 7-8 жылдарын қарап отырсам сонда біз сонымен бұның бәрін неден пайдаланады? Яғни бізден шығып жатқан мына білім, оның бәрі осындай ақыл деген өзі Алланың беретіні. Біз ақылды ол жарата алмаймыз жалпы. Себебі ойды шығармадан ойды да ешкім жарата алмайды. Ойды Алла деп жаратқан баста, ол бастан бар деп. Сондықтан біз енді ақылды жарата алмаймыз, бірақ біз ақылды көбейтеміз біліммен. Сөйтіп біліммен көбейте, оның ішіндегі ойының қуаты азайып кетеді да. Сонымен ақылдағы ойдың қуаты шектеледі. Ақырында ол теріс оймен әбіл сол білімімізді, біздің өзіміздің жинаған ақылымызды өзімізге қарсы қояды да, сосын оны кітаппен ғана осы ақылды кітаппен жазылған мен өмірде қалған дерекқана көретін, яғни кітап арқалаған есептеу, есек сияқты біз мақұлыққа айналамыз өмірдің бәрі. Ешқандай арамнан жеркенбейтін, тек мына шамамызға қарамай көздеп, дүние қоңыздықпен шамамызға қарай жүк артып зорыққанын үзілмейтін сондай айналамыз. Міне бұның бәрі жаратылыстың заңы. Сонымен бірге міне жаратылыстың заңы, кеше біз енді осы уақыт деген мына тағдыр тола, мына жыннан толық мағлұмат бір нәрсе, шайтан мен жынды перілік туралы айтып бердік. Мына 16-мен байланысты жалпы қазір ата жолында 16 түрлі жағдай бар деп ескертіп, алдыңғы бейнежазуларды қарасаңдар сол 16-тан пайда болатын мына осындай әрекеттерді, сол жындылықтың пайда болатынын, сол жындылыққа қызмет ететінін, осының бәрін енді ішкі оның періліктің өмірі деген не болады? Перілік деген өзгенес әйелдерге тән. Бұл енді шайтандық, еркектік мінез дейді, етекбастылық дейді еркектік. Осындай мінездермен байланысты, менің кезімде ата жолын жазылып, мына талқыладық, оқығандар болса, бар нәрсе бүкіл біздің осы қазір жаратылыстағы әлемнің бәрі сөзден жаратылған. Сөз басты Алла Тағалада нұр еді дейді. Ол енді нұр ақыл болды сөз. Сонан кейін ол санға айналды, саннан барып сөзге айналды. Сөзден барып қазір барлық нәрсенің ол өзінің үні бар. Кез келген нәрсенің өзінде шығаратын дыбыс үні болады. Осында өзінің сөзі болады. Қандай нәрсенің хайуан болсын, жәндікті болсын, бәрі сөзден жаратылған дәлел беріп тұр. Яғни сөзден пайда болады. Оның ішінде ақпараттық бүкіл адамдық құрылымдардың бәрі осы сөзбен байланады. Енді бұны адамзатта ғана осына сөз сүйектен өтеді дейді. Ол қалай өтеді? Сөз мінекей бізге көзге айналады. Сондықтан сол көзге айналып барып біз сүйекке сіңеді. Жан деген сүйектен пайда болады. Сондықтан жан менен жынды басқа қуаттардың айырмашылығын бәріміз бірігін жан негізі ақ. Соны ақ сөйле дейтін себебіміз біздің ақ сөзіміз, көркем сөзің бәрі сол жанды өсіреді. Біздің бұрынғы адамдардың айтқан жақсы сөздің жалғасын тапқан сайын ол қуаттана береді. Біз жанымыз енді ұлғайта береді. Қазір біздің жанымызбенен бұрынғы адамдардың жанында айырмашылық бар. Біздің қазіргі жанымыздың ақпараттық сыйымдылығы әлдеқайда зор. Бізден кейінгі ұрпақтарымыздың жанының сыйымдылығы онан да зор болды. Өйткені ол сол жанмен байланысты ақпарат келеді. Қазір балдардың өзі мына компьютер нелерді 2 жасынан бастап осы телефонды шұқылап меңгеріп алып жатыр. Оның бәрі енді мынау ұрық дегенмен мен байланысты ұрық қалай бейнеленеді, міне бұны да меңгеру керек. Бұл енді ұрықта барлық Алла Тағаланың үкімдері, Алла Тағаланың бүкіл қозғалысы, бүкіл бәрі осы ұрықпен байланысты. Ол ұрық негізінен бізге мынау қуатпен байланысты, жанымыз сумен байланысты, деген соның екі ортасын қосатын, соның екі ортасынан көз пайда болады. Мінекей от пен судың ортасынан көз пайда болады. Яғни ол деген көз дегеніміз өзі біз көзіміздің өзінде бір жартысы оның жаратылыс, біздің өзіміздің жаратылысымыздың барлық ақпараты тұрады. Жартысы енді өмір істеген жасаған қылықтарымыздың бірі.
Сондықтан біздің жасаған күнәміз, біздің айтқан сөзіміз барлық айналып келген көзге, мына көз дейді, тіл көз деп, мына тіл көз деп қазақта тіл мен көз бірге атайтын себебінің өзі де мәні бар. Міне басқа ең бірінші міне дұрыс сөйлей білу, сөз өнерін меңгеру, сөз зерттеген жерден абай атамыздың даналығы осыған келіп тұр деп. Енді қарасаңыздар, әзір енді мына сөз түзеудің, біз сөзді жоғалтып алдық, дұрыс сөйлей алмаймыз, сөздің құнын, қадір қасиетін салмағын білмейміз, бірақ білім тұрғысында бәріміз ақылдымыз. Осы намаз оқыса болды, бітті, мынау тәпсірді біліп алса, онан өзген дана жоқ деп түсінеміз. Міне осындай жағдаймен біз қазір осындай қияметке ұшырадық. Біз ана тілімізді, біздің осы қазақтың бұрынғы ескі даналығын меңгермей, ешқашан да біз рухани жаңғырып, яғни бір керемет ұлт болып кете алмаймыз. Өнер білімді меңгеру мүмкін, ел қатарлы біз әлем қатарын құрап, біздің нәсілдік тұрмыз, тұрпайлана береміз, жабайлана береміз, кете береміз, яғни қазақтық деген үннен арылып, қазірдің өзінде бір қазақ түсінбейтін жағдайға жеттік. Көп біздің сөздерімізді түсіндіру қазір қиын. Сонымен енді қазір осының бәрі бұл құлшылықтың біз айтып отырған әрі мазһабшылар, мына тарихатшылар шешпеген. Мұхаммед пайғамбарымыз миғажға көтерілген кезде 5 уақыт намазбенен Бақара сүресінің соңғы екі аятын алып келіп, енді сол соңғы екі аяты деген Бақара сүресі деген ақ пен қарасы екі аяқ Бақара мінекей. Бұл біздің бар нәрсенің біздің аяғы бар. Бақара деген сол Құранның аяғы мінекей. Яғни аяғы деген ол емес, ол Бақара арқылы барлық жерге болса көлігі де ақылдың талабы да сол Бақара сүресімен байланып тұр. Сондықтан мынай оны бұрынғылары екі түрік деп айтылған. Онда Құранда айтқан, сендерді жандарыңды, ауырлықтарды, көлеріңді, жылқыларды, қашырларды жараттым деген, яғни екі түрлі көлік бар біздің жанымыз арқалайтын. Ол біздің жылқы мінезі деген сөздің өзі біздің аяғымызбен байланысты ұғымдар, есектіктің өзі аяғына жүк түскендер қазір осындай есекке айналады, қарайып болғандар. Сонымен мінекей енді әрі қарай бір жалғастыратын сол Бақара сүресінің енді бірлік жүйеге мен бір біріне қосып сандар қоссам бір Бақара сүресі соңғы аяты 15 және 16 санын шығарады. Яғни 7 мен 6 негізгі түбі 15-16 саны дегеніміз 16 саны жаңа біз осы уақытқа дейін айтып келе жатқанымыз мына перілік пенен жынды басқару айналып келгенде мына қазір біздің жандылығымыздың сипаттарын, тағдырғандай қасір беретін бір жолы өттік. Ең соңы енді біз мына жын дегенді толық жындылықты түсіну үшін біз әуелі мынау перліктің негізгі ішкі дүниесін оны көбінесе мына біздің қазір алып жатқан баталарымызға қаратқан 15-ті меңгеру керек. Құранда Хыжра деген сүре бар 15 санмен, сол 15 сан немен байланысты болсын, мына жанмен байланысты, жанның кірлеуімен байланысты, сондай әрекеттермен, яғни сөзбен байланысты, яғни тіл өзімен байланысты. Басына 10 бәле келсе, оның 9-ы тіліңнен деген мінекей біреуі оның біздің өзіміздің сөзімізден болады мінекей. Осындай жағдайда сөздің құнын, қасиетін түсінбеуден ұғымдылықтан болады мінекей. Осы міне бұл енді біздің 15 сан деген ол інжілмен байланысты. Бұл 15 санды меңгеру бәрі осы інжілде тұр. Сондықтан 15 санның қарама қайшылығы қазір христиандардың алып тозып осындай жағдайға арам мүмкін деп жатқанның өзі оның қарама қайшылығына түсіп кеткен. 15 пен 16 басын қоссаңыздар міне бір аяғымыз 15 інжіл, бір аяғымыз 16. Мына біздің Мұхаммед пайғамбарымыз сүннетімен байланысты екеуін қоссаңыздар мінекей 31 дана деген шығады. Яғни енді бұл 15 сан біздің басымызбен байланысты негізі. Бастың масиғы осы 15 санмен байланысты. Мұны мен кезінде жазған бұл Мәшһүр Жүсіп атамыздың шайтанның саудасы деген өлеңінде, өлең поэмасында жақсы берілген. Яғни Иса пайғамбарымыз Ібліске кездесіп, ой сен кезінде топыраққа табынбаймын, топыраққа сәжде қылмаймын деп жәннатта неғылған сол ісіңді қайталап жүрсің бе деп сауал қойған екен. Сонда басылмаймын деп батылын кейін қайда барасың деп сөйтсе, шайтан дейді 15 көлікке дейді, мен дейді көрдің бе дейді, 15 көлікке жүк артып алғанмын, соны базарға апаратын дейді. Оны
Онда айуанның түрі де екі дейді, екі тілік. Яғни екі аяқтайып тұрды. Жұрттың мен ешқашанды тыныштығын, бүтіндігін ойламаймын дейді. Бәр жерге көлік салам дейді. Сондықтан мен осы жүктерді сонсын саудаға, салуға абыр жатқан дейді. Онда дейді, мұна бір есепті, мұна 5 есеп, 10 қашырға артып алған жүк бар екен. Бір есептегі артқан жүгін балғы жалған дейді. Екінші есептегі тиіп алған дейді, күншілдік дейді. Мұна есептік мінез деген қазір мұна алдында айтқан пиерді біздің осы қазір білімнен пайда болады мінекей дейді. Оған қоғыз білімнен пайда болатын 5 түрлі нәрсе бар. Екіншісі мұна күншілдік дейді. Үшінші дейді, онда мұна зорлық дейді. Мұна есепсіз мал табам деп қалыпты осындай азғыру үшін, пара алу үшін, осындай не үшін мен сол зорлықты дейді. Сондықтан дейді, оны дейді, алатын адам көп дейді. Енді онан кейінгі дейді, мұна артқан жүгім дейді, бұл тәкәбарлық дейді. Бұл тіптен тәкәбарлық, мына есекке қарасаң тіптен жүре алмай бар дейді да. Өйткені олар аз қозғалатын, олар сондай қимылды көтермейтін, олардың бәрі мына көбінесе дейді жалған сөйлеп өзін өзін көтеретін дейді. Бұл жерде бұндай дейді, нелер дейді, қалмайды еш жерде бұндай жүктер дейді. Мен базарға барсам тез алып кетейік дейді. Енді дейді, маған ең бір табыр жүгім бар дейді, ол дейді мікір айла дейді, яғни қулық дейді. Бұл қулық мікір айланы көбінесе қатындар алады дейді. Бұндай қалауым дейді. Оны дейді, онда дейді, мен енді тиіс адам дейді. Ондан өйткені ондай мікір айла бар жерде барлық ұятсыздықтың бәрі сонан пайда болады дейді да. Барлық ел билеушілердің де осы зорлығы, барлығының несі осы мікір айла дейді. Сондықтан дейді, бұны енді сен кімге сатасың десе, айтады, иә, осы мен мына бірінші неміз, мына жалғаным осы мікір айладан тұрады, осы жалғандық осылардың бәрін бұны әйелдер алады, бұның бәрін жаңа ел білетін ұлықтар алады дейді. Көбінесе мына қазір біздің гендерлік саясат дегеніміз өзі сонан шығып жатыр. Өйткені елді алдау керек дейді. Мына екінші немді дейді, мына зор күншілдікті дейді. Ол күншілдікті оған алатын адам тіптен көп дейді. Бұл да жаңағы сол әйелдер, ел билеушілер, әртүрлі мынау біреуді алдамаса тұра алмайтындар осындай осылар сатып алады дейді. Мына зорлығымды дейді енді, оны енді қарсы келсе қайын шайнап тастайтын, не нәрсені де бетіне басатын осындай осы тәкімдейлер дейді. Жаңағы бұндайдан деп мына құнсыз жаңағы кедейлердің сорын қайнататындар көп алады дейді. Ондан дейді, және оны байлар алады дейді, шайбалар алады дейді, шық қоймас шайбалар алады, надандыққа жетілген байлар алады дейді. Осындай бәрін олардың бәрі мұны талап қылады дейді. Ал енді тәкәбарлықты алғаннан кейін дейді, ол тіптен дейді тәкәбарлықты алмайтын адам табылмас бұлардың деп. Осында осындай бес жүкті айтады да, енді жарайды, енді бұның бәрі түсінікті, енді бұл бес жүктігін оңай көтеді екен. Қалған ана қашырға айтқан он жүгін бе дейді. Бұнда нең бар, қандай онда дәрің бар дейді. Онда дейді енді, оны енді мен енді кегесін айтайын дейді. Он жүктің мен әуелі базарға барып сатып берейін, сосын барып осы он жүктің жағдайын айтамын деп. Сонымен шайтан базардан бұны сатып келіп алдында бос келе жатыр екен. Сонан сұрайды, ал енді қалай болды дейді. Ой, енді бұл дейді, мен де алдындағы осы бес жүгім дейді, оны жұрт деген талап алып кетті дейді, базардағы жүрген дейді. Ал енді бәрі өрнек дейді. Ал мына он қашырға артқаны айтпаған, бұл мына дәмет дейді да, дәмелені тілемсерттік еді дейді. Бұны дейді, мына көбінесе тілемсерт бұны көбісін мына дінмен келгендер алды дейді. Мына бұл бүл жүктер дейді. Олар енді ешқандай еңбек етпей, тек құдайдан сұрауға осындай тіленуге құштар. Сосын бай кәрім жұрттың садақасын алып қоржынын арқалап жүргендер. Қайырғанда осылар мына тілемсерттікті көп алды дейді. Онан кейінгі, сосын онан кейінгі бірінші мына бопсалар алды да, екінші мына кірге қол берген сопылар, пірәдарлар алды дейді. Олар да сондай өзі дәмеленіп, осындай біз енді піріміз арқылы құдайды танып, біз осы жәннаттық боламыз, піріміз бізді өзі біздің құдайдан бетер сондай жаққа келеді деп, осы соның екінші мына пірге қол берген пірәдар сопылар алды дейді. Енді дейді,
осында бір қашырым осы сонымен, оның сонымен бітті. Бірақ енді қалған тоғыз бар, енді басқа біле тоғыздан келетті, мына тоғызы өтпей тұрып, біраз тұрып қалды дейді. Соның дейді тоғызының ішінде дейді, онында қожа молдалар алды дейді, билікпен мал таппайтындар алды дейді. Бұның бәрі дәме дейді, дәме бағанда бұл тілменен, сөзбенен күн көретін, мына біздің қазір ақын, жазушы, қазір отырған бәрі осындай арамызда көп, бар осы айтқанда ел бір-біріне ұрыстырып, партия болып, осылардың бәрі дәме мінекей, осындай бәрі осындай тыла бар дейді. Енді ол заманның оғын бөлек, қазіргі заманға қарағанда, қазіргі заманда осы мына біздің бейнеленгенімізді осы қазіргі көбірек табыстатқысы деп күштеме, осы неге осы елдің байлығын бөліп бермейді деп, осы өзі соғыстырып, бірін-біріне елді ұрыстырып, анау жұртты қорқытып, үркітіп, Қытай келіп бізді басып алатын болды, анау неған көшеге ел билікті ауыстырып, оның артында мақсат тұрған не тұр? Ел билікті ауыстырсақ, біз өзіміздің адамы келеді, біздің де қалтамыз томпаяды деген нәрсе. Бұнда ар, ұят, сол туралы ойлап отырған бір де біреу жоқ. Біздің мына қызымыз көшеге шығып кетті, мына ар ұят. Ол емес қорқыныш, біздің мына ар ұятымыз, мына тағдырымыздың бәрі талқан болып жатыр. Біз қазақ деген болудан қалдық деп оны зар қағып жүгіріп жатқан жоқ, бәрін айтып жатқан осындай міне қалай да дүниені осы көбірек ұялатын болсақ, табатын болсақ, бәрін тып тыныш жатып, жерден шыққан мұнайды ақшамызды осы каске құйып берсе, соны жұмсап жатсақ, шетелге демалып жүрсек деген мінекей осындай тілемсектік, осындай надандық. Соны кейіп бұнында тағы сосын мына сәлдесін бұлдап жүрген молдалық дейді, бұнда тілемсек дейді. Олардың да енді қиыққы өздеріне қарай, өздерінің ақылынаса қисық қыңыр жолға бастаушы алып дейді. Өйткені олардың кеудесіне шайтан ұялап алған, олар сол тәпсірін бар білімін алды да соны құдайға баған, сондықтан олар осындай дәмеленеді дейді. Ең сол тілемсектіктің өзі мына тасбиғын мына мисуағын деп жүрген, соның енді оның тырнаушы бар дейді. Оның алған тарағы бар дейді, ол тарағын дейді, қажыға барып келгендер алып дейді. Олар дейді, қапшығын дейді, қайшылыққа тоқып алған дейді. Байлар бар дейді, бала оқытатын дейді. Олар байларды зәкенші қылу үшін, ел басқару үшін оқытады. Дәмеленеді, менің балам осынан бір үлкен бір қызмет беріп, ел басқарып, отырып алып ақша табам ба деп жұртты бас. Осындайларды дейді, тілемсектер дейді. Сонан кейінге мына ғылымсыздар алды дейді. Осындай сөйтіп барып, бірақ бұны енді зорға дегенде өткіздім деп, сонан мәшкүрлісі айтамыздың осындай бір қалдырған ғибратты сөз бар. Бұл 15 жылдың енді алтын ғылымына келіп тірелетін болса, айналып келгенде бұл енді біздің қазақ халқындағы қазір осындай нәрсемен жүктелген тіл, көз, өзіміз сөзімізден тауып жатырмыз, біздің ниетіміздің бәрі бұзылған, біздің қазіргі мынау көп жағдайда мешітке барып намаз оқысам болды дейді. Мен намаз оқығандарға барып көбісі кейде айтамын, сен намазды не үшін оқып жүрсің осы деп. Көбісі соны айтамын, ой мен ана жәннатқа кіру үшін дейді. Осы әуелі сен намаз оқырдан бұрын сен осы мен сол намаз оқып алладан сұраған адамдан лайық па? Мен солана отырған ақсақал үлкен кісілердің қасында отырып, мен соның қатары отырып, алладан қол жайып сұрауға мен соған жеттім бе деп сұрау керек та мына жастарға. Қазір оған қарамайды, кәдімгі төбемнен басып кәдімгі намаз оқыдым. Мен енді сендер кезінде араммен жүргенде біз қазір көрдің бе, біз намаз оқып жүрмін дегенде кеудесінде тәкәбарлық бар, осының бәрі мына шайтанның көңілді жаулап алғаны. Міне 15 жіп дегеніміздің өзі осы 15-ті тазартудың қазақта оның бәрі амал болған. Оның қазір енді осы 15 жіптің арылу, мына тағдырды мынандай шайтанның несінен тазарту, ниетін түзегеннен кейін бұның бәрі тіл көз өзінде тұрады. Соның кезінде Иесайя айтқан, сені біреу жамандаса көңілді бол деген. Яғни бұл жүктерді біз өз бетімізбен жағып енді оған үлгере алмаймыз. Сондықтан не керек, міне қазір міне осындай ақ пен қараның соғысы басталып кетті. Яғни екі түлікке осындай жүктерді арту басталды, аяқтарды жүктелу. Осы аяқтарды жүктелудің біріншісі ата жолында қазір оқытқан, міне жұртқа садақа бергізіп, сол садақаны мені құран бағыштап, соның жүгін сол жинастырып бір ортаға,
Аллаһтың құзырын тапсырып, Алла тағала соны мына қазір бізде адал жолын жамандап жатқан, біздерді әңгімелеп жатқандарға Алла тағала үлестіріп бере береді мінекей. Өйткені оны өздерің сұрап алыпсыңдар мінекей, өздерің дәмеленіп тілеп алыңдар деген. Сөйтіп қазіргі міне мына қатым құран шығарудың өзінде мағынасы осы жүктерден арылту, яғни құран аудару, жамандығың да жақсылығың да сенің бәрі көзге айналады мінекей. Көздің жаңағыдай жартысы өмір, жартысында жаратылыс тұрады. Осы көз міне сүйектенде сол көздер бөлініп шығады, бойырысқа шығады, сол бойырысқа қаптар сол көздерді алып жинап бір нәрсеге қапшыққа салады да мінекей, сосын барып тағы сол көзді аударамыз мінекей. Осындай қазір бір біріміз бұнысыз, біз енді оны тазару қиын. Сондықтан енді қазір осындай бізде ата жолында бар бұны бұныменен айналысып құран оқытып жатыр, хатым шығаратын, атаның аруақтары жалғандырса, бірақ оның ар жағында бізге хабар келеді. Сіз дейді қайда тұрасыз дейді да, ал мен астанада қазір тұрамын. Жоқ, сіз қай жерде соны мені тергейді да, не қылайын деп едім десем, мен бата алайық деп сұңқарыма деп ойлады дейді да. Міне осындай мен айналайын, сендер бізге келе алмайсың, өйткені көріп тұр, сен әуелі жаулығыңды ұстау деген, аяққа мәсіге өткен, қолға білезік тауып тұрмын, ол мына денедегі ненің бәрін жабу деген, ол қазір қазіргі әйелдің қолынан келе бермейтін нәрсе болдың деп. Сөйтсем мен соны ренжиді да, соны олар деп баталса болды, өзіне өзі бір керемет болып кететін. Бұл да міне неден, бұл осы жүктермен дәнеменен тілемсектікпенен жүктеліп алған. Осыны пайдаланып қазір ата жолында жалған бата беріп, жұртты сөйтіп дәмелендіріп, оны апарып жаңағы сол екі апарған қазыға барғанда зираттатып, өйстіп мынау қолдарына бір бір тарақ беріп, кеше бір өлеңдері шашым жоқ болса тарақ не қыласың деп, қажы деген сол тарақ ұстау ғой, қолында бір бір тарақ беріп сөйтіп осы дәмелендіріп жатыр. Міне осының бәрі қажы қорған неге шашын алады? Мына осының өзінде бар міне тарақтан арылу үшін, тарақ ұстау үшін емес. Қазіргі біздің қажыларымыз кешінде шашы жоқ, бірақ қолында тарағы бар әпенділерге ұқсайды да. Міне бұның бәрі астарлы сөз, мұның бәрін кезінде ата бабаларымыз меңгерген. Осындай жағдаймен қазір мінекей бата деген өзі құран дініне жалғанбай, осы мынау 15 пен 16 меңгермейсің айтып жатқан, оны пана бата беріп сені оны өзі бата алып та қарап қоймайсың, оны бата беруші де ол да саған дұрыс деректі бере алмайды. Сондықтан кімде кім қазір қандай жағдайда болсын, тылсымнан бәрі аруақтың батасын міне құраннан дерек жеткізгенде ол өзінің сол тақуалық дәрежесіне қарай жетеді. Оның ар жағында ақпарат ешқашанда берілмейді. Бірінші класстағы мына жас балаға сен үлкеннің ақылын айтасың ба? Айтмайсың. Сондықтан үлкендік, мына үлкендік ақыл деген ол мына жәннаттық ақыл деген ол үлкендікке, естілікке тән ақыл. Ол үшін не істеу керек? Ол жедел саналы болу керек. Сен жедел саналылықты меңгермей, мен керемет құдайдан осындай бір дарындылыққа мен жетемін дегенің өзі ақымақтық мінекей. Осыны дұрыс түсіну керек. Әркім өзінің шамасына қарай, өзінің шамасына қарай ақыл алады. Ал көтерген мына ақылдың жүгіне қарай, оның орнына сол жүгінен тазарына қарай, оның орнына сол өзінің қуатын алады мінекей. Қазір болса арбалыс заман басталып жатыр. Сондықтан құранда айтқан мінекей, ондай мүміндердің маңдайында сәжеміз бар деген, сәжеміз деген оны бір сұрайды, мына маңдай көз ашу деген жоқ қой құранда деп. Маңдай көз деген тұр ғой мінекей, маңдайында сәжденің іздері болады деген. Ол не деген сөз? Сол міне маңдай көзді тазарту мінекей. Маңдай көзді тазарту үшін осындай біздің денемізге күнә көп, басқа көп сіңіп кеткен көздерден тазарып, соның бойысынан шығады, бойысын деген біз үнемі бес уақыт намазбенен кәдімгі суға шомылғандай біз сол көздерін тазарып тұруымыз керек. Сол оның өзінде біз анан құтыла алмаймыз. Сондықтан үнемі мына садақамен әруақтарына құран хатым шығартып, құранды оқытып, құрбандық салып осындай жасағаннан кейін сол әруақтардан келген сол қуаттарымен біз арқылы өтеді, біз кәдімгі көз күлдіріп біз бұл өмірдегі сол өзіміз арқылы өткізіп сол жинаған қуатымызды қосып отыруымыз керек. Біз қуат өндіруіміз керек. Абай атамыздың айтқан қазіргі адамдар әлемге қуат қоспаптығы бір біріне қуат қоса алмайды дейді. Яғни қазір бір бірімізге мындай қуат қосын мағжан. Сондықтан қазір ата жолында осы есікті ашты. Бұл бір үлкен бір хикмет қазір. Мынау осы орданы ешкім біз келтірмейміз де, кіргіздірмейміз де, өзіміз ғана осы қарап отырмыз. Бірақ есесінде біз анау осы қана жүздеген ордалардың істей алмайтын жұмысын осы бір ордамен атқарып жатырмыз да. Себебі қанша адамдарға құран оқытып, хатым оқылып жатса күнделікті бір кейде екі үш рет хатым оқылатын уақыт өткен, бесін екінті осы хатым оқытын уақыттар
сөйтіп арналдыққа арасында хатын оқитын уақыттарымыз, сөйтіп хатын шығарып отырамыз, келгендерге берген садақасына, аударған несін ниетіне қарай, бірақ онымен ол түзеп кетеді дегенбізе, деп қойдыр тағы ақымақ еткені, бір рет оны ала тағала мүмкіндік береді, ниеттендім, жең жүгін түсірді, жеңілдетті, сонан кейін сен әрі қарай бұл арсыздығыңды жалғастыратын болсаң, құдайдан басқа не сұрайсың онда? Сол арсыздығын қалай қайта кесесіне жұрттың сондай жүгін өзіңе қайттан жинап аласың. Мінекей мұны қазір христиандарды зерттеп жатыр, мынау тіл көзді адамды порша дейді, яғни соны шығарып ол қайттан келеді, оны деп өзі тырнақтар соясыздар, шаш деген жер, соны қайта қайта біз тазартып береміз деп, бұның бәрі ақымақтық. Әр адам өзін мына көңілін, көңілдің несі кілті ол арда тұрады. Арын сыртында сауытын дұрыстамай, сен ешқашан да ол тіл көз деген арын бұл қайтып айналып, ауру болсын қайтып айналып келеді. Қазір біз тән ауруынды емделсек, соған бір жеңілдесе болды, бәрін құтылғандай болады, бірақ жан ауру деген оның, ол ертең сенің ұрпағыңа берілетін, ол сенің алдында тұрған азаптар екен, келесі өмірде сенің алдынан шығатын, біз оны, бірақ қазір оған ақылымыз жетпейді. Осындай жағдай тағы да бір мынау айта келетін, мынау түс көру туралы да осыдан түс көрудің бәрі осы екі нәрседен пайда болады. Біздің қалай түс көруіміз, бес уақыт намаз оқығандан түс көріп кеткен есіңдер ма? Қазір бар мешіттен сұраңдар, ешқайсы түс көрмейді. Енді ол бес уақыт намаз, мына имамдардың өзі түс көрмейді. Түс көру кәдімгі қарапайым өзінің жанын көрудің өзі жоқ көбісінде, мен сұрап көрдім ғой. Түнде алып қалған қаншама адамдар, қаншама мың, қаншама миллион адам осындай әлем өзінде ислам әлемі түс көру тоқтап қалған. Бұның бәрі түс көру 15-16 санымен байланысты, бірі аянмен байланысты, бірі уақимен байланысты. Мінекей мынау бастың мәселе 15 санымен байланысты болса, 15 жүктен құтылу, тілемсектіктен, бүкілдіктен, тілді іздеу, сөзді іздеу, осының бәрі айналып келгенде бастың тазалығымен. Егер де сен басыңның да қолында қорған болмаса, әйелі де жаулық болмаса, сен бұл жүктерден ешқашан айырылмайсың. Қайта жұрттың сондай жүгін өзіңе жалғана бересің, ақырында осындай өзің есекке айналып тынасың. Мінекей ол да ештеңе емес, бұның жаңа мікірлік дейді ғой, мына айна, оның бәрі мына қазіргі мен көп жағдай деп жатқан әйелдеріміз қаншық айналып кетті деген, қаншықтық дегеннің өзі сондай мікір айна, иттен артық айна көрінген жоқ, иттің өзі ар жағы қасқыр тектес қой, онда ит тектес бәрі, осы айна көрдіктің бәрі осы немен байланысты. Бұдан әрі қарай енді біздің мына жын туралы, жын қуаттың әркім қандай қуатқа жалғанатын, қандай жын ұрындықтың тұрғыда байланып тұрған, әркім өз білген дұрыс, әркімнің өзінің сөйлеу өнеріне, қылығына осына қарай оны анықтауға болады. Қанша біз керемет, жақсы осындай бір дәрежеге жеттік деген, бізде бәрімізде кемшілік болады. Алла ғана кемшіліксіз. Сосын өлдер мен тірілдер тең емес дейді. Яғни Алланың өзі, Алланың қолы, Алланың айналып кеткенде бір тұтас мынау өзінің денесі осы біздің әулие әмбиелеріміз, ата-бабаларымыз жоғары дәрежеде жарыққа айналғандар. Мінекей бұлар да осы не туған, оларда ол тозақтан өткеннен кейін кемшілік болмайды. Бізге беріп жатқан әр ақпаратта ондай кемшілікті біледі, бірақ бір дегордада Алла атамыз оны бейнелегеніз басқан соның бар. Түс көрудің өзі мынау әртүрлі өз бұрынғы үш әрттүрі болады дегеннің өзі қателік. Біздің мынау осы 15 жүгімізбенен, осы 31 саныменен, мінекей 16-мен осыны түстің де осындай түрлері көбейе беріп саналған. Сондықтан кейбіреулері бар, қазір маған айтады, мен туралы көрдің ба деп. Ол енді ақыретке қадам басқаннан кейін саған дүниелік түс көрсетпейді. Ал дүниелік түс көретін адамдарда ол ақыреттің өзі несі аз болады. Осы жағын ескерту керек. Ақыреттік болады, мына өмірлік түстер болады. Мына өмірлік дүниелік түстер әйел адамдарға мына жақсы көрсетуі керек, ал еркектерге бүгінде мына ақыретпен байланысты сенің мынау қазір біздің айтып отырған жан, рух, мына тән, осылардың қайданысы қуаттар, осы ақыл талап, осының бәрі құпия түрде көрсетіле береді. Оның шешімін табудың өзі мына ол да бір маңдай көзінің ашылуымен ғана байланысты. Сондықтан ағайындар, мінекей біз сіздердің көптеген мынау сауалдарыңызға мүмкіндік болса жауап беруге тырысамыз. Өйткені барлық нәрсені қамтып айтып өту, жазылып жатыр, ескертіліп жатыр, ол мүмкін емес. Тек қана сіздердің осы кісілердің түскен сауалдарыңызға қарай біз жауап беріп отырсақ,
сонда ана бұрынғы қалып қойған ана тақырыптардағы түсініксіз жағдайлар ол әрі қарай ашыла береді. Енді бір тағы да бір нәрсе, мына кеше бір батаны біреу өрт маған тексеріп беріңізші деп, сол батаны ашып болса, оны бұрынғы кәдімгі ауылдың кезінде болған, ол мына ырғақ дейді, үш сөзбенен келеді. Түктібайдай атаң болып бата беріп тұрғанда деп осында үш сөзбенен келе береді. Бірақ осы үш сөздің ішінде көбісі оны үннен ажырағаннан кейін ондай үш сөзді нақты айтылу ол мүмкін емес. Үн әлсірегенде де мына үннен ажырағанда да сосын өздерінде қай дейін, сосын кәнекей, мінекей, мынау, тегінде, тегінде деген сияқты сөздерді ана қосат та қарап отырсаңдар, олдан енді ол бата толық емес, яғни ақпарат ажырағандық, әлсіздік ішінде байқау үшін оны енді үн тану керек. Оның ішінде үн бар ма деп қарап отырсаң кезде сондай ырғақ пенен пәленше тегінде сақал мен шапанды қойып алып көсемсіп деген сөзді ол енді шамасы біздерге қарай бағыттан болу керек. Нәзипа деген бар, соны ана еркек аузын суық құрап соны тыңдап жүр екен. Сосын мен ол еркекке ұрыстым, айналайын, сен еркек тұрғысында сен сондай жерлерге барғанда сен мынау шапанменен әруақ ешқашан да екі айтпайды. Мінекей бір сөзді екі рет қайталамайды. Саған айтылған сөз сол айтылды болды, сен оған қайта қайта саған айтып жүрмейді. Бір оны басқа біреуге айтқызады, енді басқа біреу айтады саған мынаны былай дұрыс сөгізесің, мынаны әруақтар айтып еді ғой маған деп. Сол сияқты әруақтар ешқашан да шапан деген сақалдың қадірін төмен түсірмейді, шариғатқа қарсы сөз айтпайды. Шариғат қандай қарсы алып жұртты баталып қорқытып жүргенің бәрі, сосын ешқашан да әруақ сені ескертеді, алдында оқпаның тұр, орын тұр деп, сен өліп қаласың, өйтіп қаласың деп әруақ ешқашан да кім болып пенделер біздер айтамыз. Мінекей біздер айтуға біздерге жарасады, ал батаменен сені ондай қорқыту, ондай дегеннің бәрі өтірік, жалған нәрсе. Қазір 90% өтірік осы батаның жоттың ақылының кемдігін, өзінің несін тек қана осы тез ғана арада батамен түзеп алғысы келген, сезімге берілген әйелмен етек бас еркектерді осы алдап жатыр. Мінекей сөздің ұғымына қараңыздар, енді қараңыздар, жаңағы ақ анандай батаменен біздің осы қатын құрап сіздердің алып жатқан қар жинап жатқан қаралықтарды өзіне шақырып алды. Мен оны қаламап едім, бірақ өзі мінекей сондай ниетімен өзі сатып алып жатыр. Сондықтан абай болыңыздар. Енді бұл қазір осындай жүктелу болды, бұны құранда ашық ескерткен, мына тозақтықтар бірінің үстіне бірін жинаймын деген жүктерін, яғни жүктерін үстіне сала береді. Қазір біздің қарсы шығып жатқан масқаршылар, кезінде прокурор болған, сот болған, әсіресе мына қазір тырна деп атайтын деген таңда деп атайды. Мынау ол мынау біздің кінігіміз, оның ішіне мынау біздің полиция солардың бәрі кіреді. Оның ішінде осылардың өзіне қазір кезінде жасаған сол ақылсыз ақымақтық ұстап қудалап ордаларды кәдімгі шырылдатып осы құранды лақтырғандарға енді солардың жүктерін алла тағала ол тәубесіне келгенде өздеріне қайтып береді. Мен сол кезінде айтқан, сендер қарсы тұрыңдар, айыппұлын төлеңдер, бірақ оны жалғастырыңдар істеріңді, сонда ертең алдарыңнан оны шығарады дегенмен бәрі ол көп соны түсінген жоқ. Енді сол заман келді, ал енді шыдап көріңіздер. Соттар, прокурорлар, мына молдалар, ел билеушілер, кезінде айттыңдар ғой кімне басқа бәле тілден деген, сендерде осының бәрі ақпараттық жүйесі тұржаланатын. Енді біз енді осына қатын құран шығарып жұрттардың несін жеңілдетіп соны сіздерге қарай аударамын. Құран аудар деген сол кімде теріс құран бар соған аударылады, кімде сол жағына кітап берілді олар сол жаққа қайтадан жүктелуі керек. Өйткені оны өздерің тілеп алыңдар, сөздерімен сатып алыңдар. Мінекей сөз деген құдаймен екі ортада тұрған сауда. Көркем сөз десе нұрын аласың, ал енді жалған сөйлесең онда соның жүгін аласың. Ол жүкті құдай бермейді, ол біз бір бірімізге осылай береміз. Мінекей жинаған күнәмізді, жинаған осы дейімізді біз де пендеміз. Сіздер осы өздеріңіз соны өздерің тілдеріңіз шайтан саудасын жүргізесіздер. Міне сол базар қазір басталып кетті. Сонымен бірге тағы да айтатын, қазір мынау осы құран алу, қатын құран дегеннің қадірін біз ата жол арттыруымыз керек, соны халыққа дәлелдеп көрсетуіміз керек. Оған мысалы мен бір айдым, кез келген мейлі бай осындай керемет он шақты жылқы сойып халықтың бәрін ресторан тамақтандырып солар молдаларға қатын құран шығарып мына бас хазіреттің шақырып алып қажысын ораз қажыдан бастап шақырып оны молдаға қатын құран шығарды. Содан кейін күт, бір айдың ішінде қала келер ме екен? Бір айдың ішінде қала келмейтін болса
Онда біздің ата жолдың өзінің ғана кішкентай ғана нарқы бар. Біздің құрбанымыз 20 орын. Соны салда бізге қатымдан шығартып көр. Соның ішінде бір жетім ішінде сол аруақтардың қабыры деп аян жүрмесе, соның атпен бәрі аян түстеген, ол бірақ ақшамен есептелмейді. Ол сенің тағдырың, ол Құдайдың берген жол жобасы. Сондықтан қазір көбінің жағдайында түсті аянды қадірлеуді біз ұмытқан. Әр аян біз барлық дүниемізді бас алып салса, бір аянның құнына жетпейді. Сондықтан аян алу деген ол кейін қадір. Сол аянды бекітіп қою керек, соны қадірлеу керек, соған шүкірлік жасау керек. Біздің оқыған намазымыз, біздің құлшылығымыз, біздің барлық нәрсеміздің жауабы сол бір ғана аянда тұрады. Мына Құдаймен тілдесу деген сол. Онан кейінгі жоғары дәрежесі бар, ол көкейге салу деген бар. Сосын санаға салу деген бар мінекей. Сосын енді екі ортада мынау қазіргі күнде болды қазақ халқында міне осы аққусын қарларды дайындап маңдай көзін ашқандар арқылы құран арқылы дерек алдырып сосын бата алдырып, бірақ қазіргі бата менен бұрынғы бата ауылдың кезіндегі бата мүлде бөлек мінекей. Ол қазір ауылдың кезіндегі бата сол кезде бата болды, ол сол кезден енді ауылмен бірге ол тоқтады. Өйткені ол кезде біз бәріміз білімсіз болдық, жынды болдық, шайтанды болдық, бәріміз сондай жағдай болды. Соған лайық Алла тағала бізге сол түнектен шығуға бізге жол көрсетті, қандай жағдайда болсын айтып алып шықты. Онан кейін қазір мына білім пайда болды, оған соған байлы білімге байланды, мына тақуалы қасиетті артты, соған байлы қарсылықты артты. Енді сол кездегі әдет қылықтармен, сол кездегі жағдайменен енді қарып осы қазіргі дамыған дәрежеленген сондай мына қара күштерге қарсыландырым, сонымен мен қарт қыламын деп жұртты алдағанды қою керек мінекей. Соны халықты қазір осыны алдаватқан ашық насы көбірек тарату керек мінекей. Өйткені ол енді ол ештеңе емес, ол алдану керек бір жағынан. Өйткені себебі неге Алла тағала ол есін орындамады, қалай осылай жүрді, ол орнына келіп бата салып ол керемет болғысы келеді, сондай өтіп жүрек ашатын алдану керек міне. Олар алдану керек міндетті түрде сөйтіп таяғын жеу керек, бірақ солардың арасында қосақ арасында кетіп жатқандар көп мінекей. Мына соларға жол көрсететін түбінде оның тегінде барған міне ол ана көппен бірге осындай кетіп қалып жатқан сол үшін міне. Ал болмаса анандай алданатындар ол сені қанша келіп осындай түсіндіргенмен ол бәрі кірмейді, ол айналып барып ана өтірік айтатындарға барады, тез ана бүйтіп сипап емдеп жіберемін дейтіндерге барады. Міне осындай ол міндетті болу керек. Оныңда Құдай оны түбінде түзейді, оғанда біз алда тоқталамыз қарсарына. Аман болайық ағайындар.